Басыңа іс түссе, полицейлерден барып көмек сұраймыз. Олар бізді тыңдайды, ақ қарасын ажыратып қорғайды. Міне сол қоғамдық тәртіпті қадағалаушыларды қорқытатындар да бар екен. Алматы облысы Алакөл ауданында екі тәртіп сақшысына суық қарумен қарсылық көрсеткен күдікті ұсталды. Бұл тамыздың 23-нен 24-не қараған түні болған. Түнгі кезекшілік кезінде старшина Ермек Кекпаев пен аға сержант Қажымұхан Болысханов күдікті қозған автокөлікті тоқтатады. Тексеріс кезінде жолаушылардың біреуі пышақ пен екі полиция қызметкерін жарақаттайды. Абырой болғанда тәртіп сақшыларының өміріне қауіп жоқ. Ал полицейлерге қарсылық көрсеткен күдікті арнайы жасақ ізін суытпай жарты сағат ішінде қолға түсіреді. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Ол азаматты қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 321-ші бабының 2-ші тармақшасы бойынша Алакөл аудандық ішкі істер бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды.